Барлықтарыңа сәлем, сенің Ажарка. Ажарка! Сәлем, сіздер Ажарка каналындасыздар. Ажар және Апшаса и сіздер. Біз Ұйықтамай қазір жатып. гимнастикадамыз. Иә, гимнастикадамыз. Көріп тұрсыздар. Pick me. Pick me. Розовый киіп алған, pick me. Короче, бүгін Мынау гендер party болып 25-і. тұр. 25-і, ертең менің туған күнім. Ой, мен бір бәле айтайын деп отырмын. Ай, ауырды. Ой! Ишак. Біз өте тәртіпті қыздармыз. Иә, екеуміз мүлдем ұрыспаймыз ғой, білесіздер ма? Кетті бар. Это было. Болды. Құршар. Ой, давай. Не қарайсың маған? Достар, менде iPhone 13, әпшемде 12. Ойнап айтады, менде 15 Pro Max. iPhone 15 Pro Max. Иә. Иә. Жоқ, менде 17. Тоқта, басын түсірейік та. Қойшы, болып бастап қой. Менде iPhone 13, ал әпшемде iPhone 17. Короче, сондай. Иә. Көріп тұрғанда Мамамызда ешкім iPhone жоқ 17. бізде. Не айтып отырсың? Мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад. Көріп тұрғанда ешкім жоқ бізде гимнастикада. Біз сағат 3-тен 25 кеткенде келдік. Қазір 40 кетті. Еще гимнастика 5-те басталады. Мен болса 3:30-дан бастап дайындаламын. Қуады ғой, тура 3:30-да бастаған емес, дайындалады уже. Короче, біздің подписчигіміз азайып бара жатыр. 5000-ға жақындайын деген еді, сәл ақ қана еді. Уже азайып кетті ғой. Иә, достар, мен сіздерге тырысып қалдым. Достар, мен әпшеме қандай сюрприз жасайтынымды көресіздер. Сюрприз жасайтынымды көресіздер. Что за взгляд? Короче, сондай, аузымда тығасың ба шашымды? Біз вообще ұрыспаймыз, иә? Иә, негізгідей ұрыспаймыз ше, қырылыспаймыз ғой. Өмірімізде ұрысып көрмеген адамбыз. Өмірімізде вообще ұрыспаймыз. Мен Ажардың туған күніне өзім қолымнан гүл жасадым. Міне, видеосы, міне, осындай компьютердің. Иә. Даже менде. Иә, соған 5000 кетті ғой, білесіздер ма? Всем пока десең де. Достар, мен андай гүл сыйлаймын. Өтірік айтады. Қолдан сондай жасады дейсің бе? Жоқ. Осындай алам, заказ беріп қойдым. Өтірік айтады вообще. Достар, Всем мен туған- пока. Достар, тоқтаңыздар. Менің туған күніме қандай гүл берген, көрсетейін ба? Мыңғырламай сөйлесейік. Міне, мынандай берді. Гимнастикаға адамдар келіп жатыр, болды. Гимнастикадан шыққан соң мен аяқтап бітпедім ғой. Короче, не деуге болады? Всем пока. После гимнастикадан кейін түсіреміз. Шықтық, үйге қайтып жатырмыз. Қазір автобустамыз. Достар, біз үйге келдік. Қазір қараңғы болып тұр дала. Біз қазір ұйықтаймыз. Келесі күн кездескенше. Достар, бұл влогымның екінші күні. Бүгін 26-сы, менің туған күнім. Ажар менің туған күніме гүл берді. Қазір көрсететін боламын. Барлықтары құттықтап қойдым. Бүгін Ажардың маған берген букеті мына. Ойбай, кішкенеге кіріп кетті. Міне. Гүл, зато гүл берді. Бүгін мен подругамен қыдыратын боламын. Соны түсіретін боламын. Достар, мен туған күніме осындай торт жедік. Міне фотосы. Мен өкінішке орай подругам бармайтын болды. Менімен бірге киноға, қыдыруға да. Мен өзім қыдырып қайттым. Мегаға бардым. Соқтан кітаптарды көрдім. И жолдан 4 кітап алдым. Фотосы міне. Достар, мен күшік көріп қалдым. Көшеден сүйкімді. Ой, қырыш. Яқты. Дай лапу, дай лапу. Ой, ой, жылама. Тырнай. Қол. Лай, лай ғой аяқтары. Лай, лай. Достар, біз қазір маған подарка алуға барамыз. Ну, енді өзім таңдадым. Браслет, серебро, набор. Қазір алуға барамыз. Достар, кешке жақын біз кафеге бардық, Кәусарға. Ажар өзіне бургер заказ берді. Кешке жақын мен видео түсіре алмадым вообще кафеде. Сосын паркке бардық. Жүріп қайтуға. Фонтан. Шейін просто жүріп қайттық болды. Достар, десең де. Қазір кафеден и қыдырып қайттық кішкене жүріп. Туған күніме подарка, кольцо, сырға и цепочка. Осымен бүгінгі күн аяқталды.